1 маусым балаларды қорғау күні бақытты отбасы партиялық жобасының жол картасы аясында дәрігер плюс медициналық орталығында катамнез кабинеті ашылды. Катамнез кабинеті жұмысының негізгі мақсаты туа біткен және перинаталдық патологиямен байланысты әртүрлі созылмалы аурулардың алдын алу. Осы ауруларды ерте диагностикалау, сондай-ақ балалардың қалыпты өсуі мен дамуына кедергі келтіретін мәселелерді жою. Негізгі бағыт күмәнді жаңа туған нәрестелерді, яғни шала туған салмағы аз, сондай-ақ әртүрлі патологиялар бар балаларды бақылау болып табылады. Жаңадан ашылған кабинетте кішкентай бүлдіршіндерді қабылдауды педиатр, неонатолог, невропатолог, реабилитолог, кардиолог, хирург, массаж және физиоемдеу жөніндегі мамандар жүзеге асыратын болады. Аталмыш кабинеттің ашылғанына мұндағы пациенттер де қуанышты. Мен осы дәрігер плюс емханасында екі баламды әкеліп, невропатолог маманы көрсетіп жүрмін. Невропатолог маманы бізге массаж емін алсын деді. Бірінші қызыма алдым, одан кейін ұлыма алдым. Айта кету керек, орталық Виамедис серіктестігімен шарт жасасқан. Бұл шарт шеңберінде учаскелік дәрігердің жолдамасы бойынша невропатолог, реабилитолог, неонатолог мамандарының қабылдауымен қатар массаж рәсімі де тегін жүргізіледі. Шала туылған балаларымен және де неше түрлі диагноздар балаларымен жұмыс істейміз. Яғни массаж кішкентай балаларға жүргізіледі және 3 жасқа дейінгі балаларда жүргізіледі. Массаж 1,5 немесе 2 айынан басталып, педиатр немесе невропатолог дәрігерлері өздері массажға жолдама береді. Және де сол балаларға ғана біз массаж істейміз. Сондай-ақ нәрестелік кезеңнен бастап балаларды оңалтуда тегін жүргізіледі деп отыр мұндағы мамандар. Бұл физиотерапия, боба және войта терапиялары. Бүгінде азаматтардың денсаулығын нығайтуға көмектесу, ересектер мен балаларға арналған сауықтыру жобалары мен бағдарламаларын іске асыру орталық қызметінің басым міндеттерінің бірі болса керек.